Дүниеде адамның маңдайында ең қымбат нәрсе оның өзінің өмірі, семьясы, отаны. Отан ең алдымен барлық қазақтың ең күшті, ең сенімді досы, сол үшін жанын беруге дайын қазақ еді. Қазақта отан үшін дегенде отанға еш нәрсені айырбастамады. Сондықтан қазақта мынау пленге түсуді болған жоқ, тарихта болған жоқ. Қорқатыны пленнен қорқты. Өлімнен қорыққан жоқ қазақ. Плен тұтқында болудан қорықты. Қазақ өзінің тарихында бостандықты сүйгіш халық деген сөзден туған екен, қазақ деген. Қазақ бостандықтың уәкілі, бостандықтың мысалы. Қазаққа не керек? Бостандық керек, еркіндік керек. Қазаққа ерлік керек, батырлық керек. Қазақтың барлық батырлар, жырлардың бәрі сол отан үшін, халық үшін жанын пида еткен адамдар. Оларда басқа қулық болған жоқ. Қулық отан соғысында аман қалып пайда көру емес. Отан соғысында ерлік көрсетіп, жауды қирату. Басқа ой болған жоқ. Міне, ең бірінші ерекшелігі қазақтың осы. Басқа есеп, басқа халықтарда болуы мүмкін. Қазақта ондай қулық болған жоқ. Қазақтың барлық айласы ерлік көрсетіп, отанын сақтау. Отан үшін жанын беру. Міне, айналайын. Осыны артық деп айтпаймын. Басқа халықтармен қазақ ерекше халық. Қазақ еркіндік деген сөзден туған қазақ. Еркіндіктің, бостандықтың уәкілі. Бостандықтың сол мысалы. Бостандық үшін, достық үшін, еркіндік үшін ол барлық өмірін пида етті. Жалпы тарихында, қазақ халқының батырлар жырында қулық жасау, отанға жанын беруге дайын емес қазақ болған жоқ. Қазақтың батырлары жеке соғысқа шықты отан үшін. Отанға жанын беруге бәрі дайын болды. Бұл ерекшелігін есте сақтау керек. Басқа халықта білмеймін. Қазақта отаннан биік, отаннан қымбат, отаннан жоғары мақсат болған жоқ. Алдымен отан. Сол отанға байланысты оның өмірі. Отан үшін отқа түс, жаным күймейді деген сөз бар қазақта. Сол дұрыс. Отан үшін қазақ отқа түсті. Бірақ оның жаны күйген жоқ. Тарихта қалды. Осыны есіңде болсын. Отан үшін ол жанын аямады. Жанын берді. Отаннан биік, отаннан қымбат, отаннан жоғары қазаққа ешқандай мақсат болған жоқ. Қымбат болған жоқ нәрсе. Ең дүниедегі қымбат өмір, сол өмірдің өзін отанға, ол әр уақытта отанға байлады. Отан үшін жанын қиды қазақ. Ерекшелігі қазақ неден қорқты? Түрмеден қорқты. Осыны айтшы. Қазақтың қорқатыны бостандықтан айырылу түрме. Түрмеден қорқты қазаққа.
түрмеде жатқандан гөрі өлгенде атып көрді қазақ. Ол шындық. Басқа халықтарды білмеймін. Қазақ бостандықтың, еркіндіктің, теңдіктің уәкілі. Қазақ солай болып өмірден өтті. Қазақ құл болған жоқ. Қазақта құлшылдық деген болмаған. Қазақта құл болмаған. Қазақ еркіндіктің уәкілі. Осы жерде не болды айналайын. Қазақ еркіндіктің уәкілі. Қазақ ешқандай уақыт құл болған жоқ. Қазақстанда құл ұстау деген болған жоқ. Еркіндіктің бір түрі құлдың болмауы. Құл болған жоқ қазақта. Екінші, балдарын жетімге қалдырмады. Егер бір кісінің бәрі өліп баласы қалса, кез келген адам ана баланы қаңғыртып жермейді. Баланы қолына алады, тәрбиелейді. Қазақтың ерекшелігі. Жетім ақтап, қайыр сұрап жүрген бала қазақта болған жоқ. Осыны есіңде сақташы. Қазақ еш уақытта өзінің уәкілін қайыр сұратып қойған жоқ. Ол қолын алып, бала етіп ұстады. Бөтен бала, оған қараған жоқ. Жетім баланың маңдайын сипасаң, жеті періштің есігі ашылады деген сөз бар қазақта. Ол не деген сөз? Өмірдің барлық жақсылығы сол балаға қамқор болсаң, сенің алдында өмірдің есігі ашылады деген сөз. Бұл ерекшелік бізде бар. Ерекшелік қазақ көпшіл халық. Қазақ еш уақытта дүние жинамаған. Әр уақытта бәрі ортақ. Бізде мектепте оқыдық. Бір ғана социалистік мемлекет екенімізді білдік. Бізді қоршап тұрған капиталистік елдер екенін білдік. Біз сол жалғыз болсақ та өмірге жақсылықты көрсету үшін, социализм үшін, коммунизм үшін деп күрестік. Қазақ халқы. Міне сол күрестің ішінде, сол күрестің кезінде қазақ еш уақытта басын иіп, басқа бір қоғамды ойлап, ондай пікір болған жоқ. Біздің социалистік қоғам нағыз қазақтың тілеген қоғамы, теңдіктің қоғамы. Сол теңдік үшін қазақ жанын берді. Бізді түсінді ме, түсінбеді ме, ол басқа нәрсе. Негізінде түсінді. Қазақ отанға берік болды. Орыстарға ең бірінші орыстарды қолдаған, орыстарға басқа көзқарас жасамаған қазақ. Қазақ орысқа сенді. Орысты шыншыл, турашыл деп түсінді орысты. Екі сөз айтпайды деп түсінді орысты. Сол үшін орысты қазақ жақсы көрді. Орысқа сенді. Орыстың екі сөзде емес, бір сөзде екенін білді. Орысқа қазақтың ең бірінші сенімі осыдан туды. Орысқа жақсылық жасасаң, зия болмайды, зияға кетпейді. Орыс сен есептейді. Сол сен есептегенді қазақ білді. Қазақ басқа ой болған жоқ. Жақсы көрген кісіне жанын берді. Сол үшін күресті. Ұлы отан соғысының біткеніне енді қанша уақыт болды. Қазақ халқы отан соғысында өзін кіршіксіз, таза, батыр халық екенін көрсете білді. Тарихқа жазылды. Қазақ халқы мен өйттім, мен бүйттім, еңбек еттім деп еш уақытта мақтаған жоқ. Оны тарихтың өзі айтты қазақтың кім екенін.
қазақ тазалық үшін, шындық үшін жанын берді, сол қоғамда өмір сүріп жатыр. Қазір біз отан соғысының 9 майда біткеніне сәйкес қуанып, жыл сайын осыны есте сақтаймыз, есімізге аламыз, естиміз, жоғарғы дәрежеге көтереміз. Бұның бәрі дұрыс. Өйткені отан соғысы біздің халықтың кім екенін көрсетті. Біз отан соғысында нағыз адал, нағыз батыр, нағыз ержүрек, жанын аямайтын халық екенін көрсете білді. Біздің бабаларымызға сол үшін бас иеміз. Солардың өсиеті бізге мәңгі жалау болып қалды. Біздің өміріміздің жоспары, өміріміздің жолы, өміріміздің тілегі, өміріміздің мақсаты отанға адал, таза қызмет ету. Отан алдында еңбек ету. Отан сені далаға тастамайды. Әр уақытта отанның ұлы болсаң, сен қор болмайсың, қор болмайсың деген ұғым қазақтың санасына мәңгі сақталды.